Бүгін сондай-ақ Қорқыт Ата мен Желтоқсан көшелерінің қиылысында Nissan Maxima және Nexia Ravon маркалы автокөліктер соқтығысты. Жол көлік апаты салдарынан бір адам жарақат алған. Қазір оған медициналық көмек көрсетілуде. Жол сақшыларының алдын ала болжам бойынша оқыс оқиға жеңіл автокөліктердің жылдамдықты шамадан тыс асырғанының салдарынан болуы мүмкін. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Бүгін, яғни 4 наурыз 2020 жылы сағат 13:00 шамасында Қорқыт Ата Желтоқсан көшелерінің қиылысында екі жеңіл автокөлік соқтығысып, салдарынан бір адам жарақат алып, медициналық мекемеге жеткізілді. Қайтыс болғандар жоқ. Орын алған жол көлік оқиғасының мән-жайы анықталуда қазіргі таңда. Тиісті сараптама тағайындалды. Заңға сәйкес процессуалдық шешім қабылданатын болады.